Сәлем, сәлем, достар! Қал жағдайларыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен Students-book-тың 14-ші, 15-ші беттері және Workbook-тың 8-ші, 9-ші беттерін талқылайтын боламыз. Видео көріп бастамас бұрын каналға тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде каналға тіркеліп алыңыздар, достар. Және де осы видеоның астына мен екінші каналымның сілтемесін қалдырып кетемін. Ол каналыма да тіркеліп, қолдау білдіріп қойсаңыздар, қуанышты боламын. Ал олай болса бастайық. Page 14, Exercise 1. 14-ші бет, 1-ші жаттығу. Look at the pictures 1-10, listen and repeat what are these words in your language, дейді. Бірден 10-ға дейін берілген мына суреттерді қараймыз. Не астында берілген кітаптың. Олар не екенін айтып, тыңдаймыз және қайталаймыз артынан, және сіздің тіліңізде бұлар қалай болады дейді, яғни қазақ тілінде қалай болады, соны айтамыз. Бір, ant. Ant. Бұл құмырсқа, е? Екі, flare. Flare. Так, бұл бүрге дейді, шатаспасам. Үш, beetle. Beetle. Бұл жүк, қоңыз. Төрт, fly, fly, шыбын. Бес, scorpion, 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 е? Шаян. Алты, spider, spider, өрмекші. Жеті, moth, moth, күйе көбелек, е? Сегіз, cockroach, cockroach, тарақан. Тоғыз, bed bugs. Bad bugs. Бұлар ана көрпенің арасында өмір сүретін сондай нелер. Тож бірге сияқты. One, woodworm beetle. Woodworm beetle. Бұл ағашты жейтін қоңыз. Ағаш жейтін қоңыз. Ал олай болса жалғастырақ. Екінші жаттығу. Read the title and the introduction. What is the text about? Listen, read and check. Мұна мәтіннің атын, оқиымыз және астында берілген, қарамен берілген кіріспесін оқиымыз. Сосын мәтін не туралы екен айтамыз. Яғни оларды оқып қарасақ, Are you home alone? Every house is a home to people and insects. There are some of the creepy crawlies in the rooms with you, дейді. Яғни бұл мәтін, the text is about insects that live in our house, е? Біздің үйімізде өмір сүретін жәндіктер туралы. Келесі, 15-ші бет, exercise 3, read the text and mark sentence true or false. Жаңа мәтінді оқып, мәтін бойынша шын өтірік деп, дұрыс-дұрыс еместеп белгілейміз, е? Бірінші, there are bugs in all houses, барлық үйлерде қоңыздар, е? Жаңа не түрлері бар. Бұл дұрыс емес, өйткені таза мәтін соңдайды, таза үйде жоқ деп айтты. You can find cockroaches in the cooker. Сіз жаңағы тамақ пісіретін плитаның ішінде тарақан табаласыз еді. Мен бұны false едім, өйткені бұл ішінде емес, артында, фриджидің артында деп жазылған еді. You can find moths in your bedroom. Олар күйе көбеліктер сіздің жатын бөлмеңізде. You can find spiders in the bath. Өрмекшілер жуынатын бөлмеде дұрыс. You can find woodworm beetles in the bathroom. Ағаш жетін қоңыздар бізде не дейміз, жуынатын бөлмеде емес, олар бізде living room-да. Bugs live in dirty places. Бұл дұрыс. Жаңа кір жерлерде өмір сүреді олар. Төрт, tell your partner five new things you learned from the text, дейді. Жаңағы жұбыңа, жаңындағы неге мәтінен үйренген бес жаңа нәрсеңді айтып бер, дейді. Мысал ретінде осында бес сөйлем жаздым. Мәтінен өздеріңіз оқып түсінгендеріңізді сөйлем етіп жазсаңыздар болады. Яғни, мысал, cockroaches live in the kitchen, тарақандар ас үй бөлмесінде өмір сүреді, немесе құмырсқалар ас үй бөлмесінде өмір сүреді, жаңағы күйе көбелек сіздің шкафтың ішінде өмір сүреді деген сияқты сөйлемдер жаздым. Бесінші жаттығу, listen about an insect museum and complete the gaps in your notebook, compare with your partner.
яғни жәндіктер музейі туралы тыңдайды екенбіз және бос орындарды толтырамыз, иә. Біріншісі Carlton Garden Exhibition Bugs Alive деп аталады. You can see 100 species of live insects over, иә. 100 дегенде осылай санмен немесе сөзбен 100 деп жаза аласыздар. Great collection of spiders, 4 daily from 10 a.m. to 5 p.m. және tickets, яғни билеттер бізде ересектерге adults $6 екен. Ал балалар бесплатный екен. Келесі алтыншы то, read the table, жаңа таблицаны оқимыз және түсінеміз, иә. The imperatives. Imperatives дегеніміз бұл бұйрық рай. Бізде бұйрық рай сөйлемдерді құраған кезде біз бірінші болып етістікті жазамыз. Тор, отыр деген сияқты, аш терезені, терезені аш емес, аш терезені алшында, яғни бірінші болып етістік қойылады. Яғни close the window, жап терезені, let's go out, қане далаға шығайық, иә. Ал болымсыздарында don't сөзін қолданамыз алдында. Don't open the door, don't eat unhealthy food деген сияқты. Енді B тапсырмасы, use the verbs in the list in the affirmative or negative imperative to complete the sentence. Енді сөйлемдердің мағынасына қарай болымды болымсыз етіп, етістікті таңдап қойып шығуымыз керек. Бір don't touch the exhibits, иә, айтылған. Екі бізде plan your visit, иә. Үш don't take photographs, 4 don't eat inside museum және visit the museum shop, иә. Жетінші то, collect facts about insects, write 5 facts, present your project to the class, you can use the keyword insects. Өзіңіз жаңағы жәндіктер туралы интернетті қолданып фактілер жазуыңыз керек. 5 факты жазыңыз дейді және оны сыныбыңызға айтып беріңіз дейді. Insects have 6 legs, but spiders have 8. Жәндіктерде 6 аяқ болады, бірақ өрмекшілерде 8. Butterflies taste food with their feet. Көбелектер тағамның дәмін аяқтар арқылы білетін. Ladybugs can eat up to 50 aphids a day. Божья коровка дейміз ғой. Солар бізде күніне елу күніне елу сондай бір нелерді гүлдерден сондай не жей алады екен, иә. Ants don't have ears, they hear with their knees. Құмырсқаларда құлақ болмайды, олар өздерінің тізелерімен естиді екен. Қызық, иә. Және bees, bees are great dancers, they wiggle to communicate. Аралар, олар өте керемет билейді дейді. Олар бір-бірімен сөйлесу үшін бетіп жаңағы качаться ететкен. Сілкенет дейміз ба, қалай айтамыз. Және B тапсырмасы, in groups create a quiz about insects, share it with another group. Топтық жұмыс, ия, топ болып жәндіктер туралы жаңа quiz дайындаймыз, ия, тест. Сұрақ жауап болса да болады, ия, оны басқа топқа береміз. Мен жай ғана сұрақтар қойдым, соған жауап беру керек. How many legs do insects have? Қанша аяқтары бар? What's the loudest insect in the world? Әлемдегі ең жаңағы дауыс қатты шығатын жәндік қайсы? What's the strongest insect in the world? Ең мықты, ия, ең күшті, күші көп жәндік қайсы? What's the name of someone who studies insects? Жәндіктерді жаңа зерттейтін адамды кім деп айтамыз, ата қалай? Which insect can live up for up to week without head? Басынсыз бір апта өмір сүретін қай жәндік? Өте қызықты, иә. What is the name of the largest butterfly in the world? Әлемдегі ең үлкен көбелектің аты қалай?
Я осындай тапсырмалар дайындадым. Ал енді workbook-ка көшетін боламыз. Workbook exercise 1. Read the email and answer the questions. Email-ді оқып, сұраққа жауап береміз. Where is the house in Pennsylvania? What shape is it? It's the shape of a shoe. How many floors are there? 5 floors. How many rooms has it got? 7. Where is what is there outside the house? There is a beautiful garden. What is the house made of? It's made of wood and metal. Is it a home now? No, it isn't. What can you do there now? You can buy ice cream there now. Келесі екінші тұғу. Imagine the shoe house is for sale. Complete the adverb дейді. Өзіміз елесетем, жаңа аяқ киімге ұқсаған үй сатылында тұр. Мына жерде нені? Бос орындарды толтырамыз, яғни реклама. Я был же объявление, сон толтормскирек. Unusual shoe house made of негізінде metal and wood, мен өзім кішкен басқаша етіп жаздым. Бірақ сіздер metal and wood деп жасаңыздар болады. There are five floors деп жасаңыздар болады. Мәтін бойынша мен жайғаны three floors деп жаздым. Three bedrooms and two bathrooms, modern kitchen, large living room, back garden with many trees and plants. Келесі бет, workbook-тың 9-ші беті, exercise 3, read and write A or B. 2 A және B мәтіндерін оқып шығып, мына сөйлем қайсы мәтін туралы тұрған, соң айтамыз. It's a great for a family, отбасы үшін керемет жер, бұл A. It's near to the shops, дүкендерге жақын, бұл B, өйткені ол жерде close to city center деп айтқан, қаланың орталығына жақын. It's near to a train station, бұл да B. Жаңа соңында жазған near to train station деп. It has got 8 rooms, 8 бөлмесі бар. A. It is a good place for a student. Студентке арналған, е? B бұл. Және it has got a place for a car. Бізде A болады екен. Достар, 4-ші жаттығу listening өкінішке орай аудиосы менде жоқ. Және де интернеттен таба алған жоқпын. Еш жерден таба алмадым. Егер сіздерде осы workbook-тың аудиолары бар болса, маған комментарияға жазып кетсеңіздер, мен сізбен хабарласып, сол аудионы алып алам. Және workbook-тың аудиоларын бар тапсырмаларды да міндетті түрде орындайтын болам. Сондықтан міндетті түрде сізде немесе мұғаліміңізде де аудио бар болса, жаңағы және оны жібере алатын болсаңыз, комментарияға жазып қойсаңыз, мен хабарласам. Келесі exercise 5, look at the pictures and complete the crossword. Я суреттерге қарап кроссвордты толтырамыз. Бір бізде scorpion, екі бізде cockroach, үш spider, төрт fly. Yes. Fle, 6, bed bugs, я. Және келесі 6-ша то, feel in, tidy, creepy, hiding, alone, view. Бұл сұрындарды осы сөздермен толтырамыз. My little brother has hiding place where nobody can find him. Екі, John doesn't like creepy crawlies. He is alone, that's a great view. Және tidy places, clean and tidy places. Осымен біздің бүгінгі тапсырмалар аяқталды. Пайдалы болса лайк пен комментарийді ұмытпаймыз, достар. Және осы видеомды басқа да достарыңызды бен бөлісіп кетіңіздер. Осы Excel кітап бойынша просмотрлар жоғары болса, әрі қарай жалғастырып салып жүретін боламын. Сау болыңыздар!